Астана экономикалық форумында сөз сөйлеген Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев жаһандық үдерістердің дамуындағы 5 мегатрендті атап өтті. Қаржы нарығының халықаралық сарапшылар мен экономистері елбасы тілге тиек еткен трендтердің маңыздылығына назар аударып, олардың жаһандық стратегиялық сипатқа ие екенін айтты. Все эти тренды, о которых говорил Нурсултан Абишевич. Аталған 5 трендтің арғайсының орны бөлек. Олар қазіргі таңдағы жағандық үдеріс бейнесін ашықтай. Осының ақ түсіні көрек. Баламалы әрі экологиялы тазағат көздерін көйетуден бастап, халық санын ұлғайту ғарқын өзгіртуге дейін барлық бір сөзбен айтқанда, бүкіл әлемнің қазіргі таңдағы мәселелерін толығымен көрсетеді. Президент в своем обращении обозначил 5 главных вещей. Астана экономикалық форумы кезінде Қазақстан президенті әлем алдындағы 5 нақты мәселеге тоқталды. Бұл жаһандық трендтер 21-ші ғасырдың қалай тез өзгеріп жатқанын көрсетеді. Барлық саланы цифрландыру, урбанизация арқылы ірі қалаларды дамыту және жаһандық еңбек нарығын роботтандыру. Осының бәрі Қазақстанның қазіргі экономикасын реттеуде және жарқын болашағын жоспарлау үшін өте маңызды. 2050 жылға қарай ірі қалалардың әлем экономикасында алатын орны ерекше болатынында талқыға түсті. Айта кету керек, Астана, Алматы және Шымкент қалаларының әлем үздіктері қатарына қосылуына барлық негіз бар деп есептеймін.